Яссы ауылының тұрғыны түйеқұс өсіріп табысқа кенеледі. Түркістан облысының Кентау қаласына қарасты елді мекенде тұратын Нәліпан Мырзақұлов ауласына арнайы қоршау жасап, түйеқұстың австралиялық тұқымын жерсіндірген. Шаруасын дөңгелетіп отырған кәсіпкер енді пайдасы көп құстың басын көбейтіп, кәсібін одан әрі кеңейте түспек. Өңірдегі жаңалық бұл ғана емес, банан, лимон өсіріп жемісін жеп отырған қолы ұсанақты кәсіпкерлер де бар. Қазіргі таңда мұнда 19 түйеқұс бар. Шаруа биыл жазда 50 балапанның 40-ын сатып, 10-ын алып қалған. Айтуынша, елімізде өсіріле бермейтін құс қолға тез үйренеді. Жем шөбін уақытылы беріп отырса, шөлді жерге де тез бейімделеді. Жақсылап қараса, пайдасы көл көсір дейді. Австралиялық тотықұстың жұмыртқасы қара түсті, ал африкалық түйеқұстың жұмыртқасы ақ болып келеді екен. Жұмыртқасының бір данасы 5-10 мың теңге тұратынын айтады. Кәсіпкердің ендігі арманы мемлекеттен қолдау болса, құс тұқымын көбейтіп кәсібін дамыту. Әзірге құсты ауласындағы қорада бағып отыр. Еті де пайдалы, майы да, бұдан ешқандай атқот қалмайды. Терісі де өте өтімді. Жұмыртқасында жейді, бұның еті жүрек ауруға, жүрекке өте пайдалы дейді. Енді холестерин жоқ, жылқының еті сияқты қара кесе кетті. Көмек керек қой, қанша финанс та керек, жер де керек. Шынын айтқанда, өкіметтен қолдау болса, өте бір әдемі нәрсе екен. Бұдан бөлек ауа райы қолайлы, түгін тартсаң май шығатын Түркістан облысында тропикалық жемістер де өсіріледі. Қазығұрттық бағбан банан егіп, экзотикалық ағаш биыл өнім бере бастады. Ауыл шаруашылығы мамандары түркістандық бананның шетелден әкелінген жемістерден еш айырмашылық жоқ екенін айтады. Қазір шаруаның бақшасында 40 түп банан ағаш өсіп тұр. Бананның пісу жолын кішкене қызығушылық оянғаннан кейін зерттеп, соның жаңағы технологияларын көрдім, іздестіріп. Сөйтсем болады екен. Сол, биыл кішкене мына жерде осы бір түп бананның несінен біз бананның жемісін жетіктесек те болады. Аграрлық сала мамандардың айтуынша табиғи орта сәйкес келмейді. Сондықтан бананды жақсы күтіп баптау керек. Бұдан бөлек Келес ауданының кәсіпкерлері де мемлекеттік бағдарлама аясында анар өсіруді қолға алған. Биыл Құралас елді мекенінің тұрғындары үйіргесіндегі 10 сотық жерге анардың дашқабат, қуба тұқымдарын отырғызды. Екі жылда әр түптен 25-30 келі өнім алу жоспарланып отыр. Сондай-ақ өңірдегі бірнеше ауданда лимон өсіріп, одан көл көсір пайда тауып отырған кәсіпкерлер де бар. Бізде жылы жайларда тропиктік өсімдіктер, яғни лимон дақылы өсіру қолға алынған болатын. Атап айтар болсақ, облыстың климаттық ерекшелігіне байланысты Келес, Сарағаш, Жетісай, Қазығұрт аудандарында жылы жайларда жалпы 3 гектарға жуық лимон дақылы өсіріледі. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы шеңберінде грант жеңіп алып, бір үйіргелік жерге анар дақылы егіліп, қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр. Жергілікті шаруалар тропикалық жеміс түрлерін өсіріп, тәжірибе жасаудан қорықпайды. Мысалы, өткен жылы өңірдегі лимон өсіретін жылыжайлардың жалпы ауданы 2 гектар болса, биыл бұл көрсеткіш 3 гектарға артып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы.